Бүгін Елордада айдың күннің аманында бір отбасы қара жамылып қала жаздады. Тұрғын үйлердің бірінде 8-ші қабаттан құлап кете жаздаған бүлдіршінді абырой болғанда көршісі құтқарып қалды. Бейбіт күннің батырымен біздің тілшілеріміз сұхбаттасып қайтты. Бүгін бұл видео әлеуметтік желілерді дүр сілкіндірді. Тұрғын үйлердің бірінде 8-ші қабаттан құлап кете жаздаған бүлдіршінді абырой болғанда көршісі құтқарып қалды. Оқиға Камал 2 тұрғын үй кешенінде болған. Куәгерлердің айтуынша кішкентай қыз балконның ернеуіне ілініп қалыпты. Оны 36 жастағы Сәбит Шонтақбаев даладан байқап, бірден 7-ші қабаттағы көрші үйге барған. Сөйтіп балкондағы терезеден шығып, өз өмірін қатерге тіккен жігіт ағасы 3 жасар қызды құлап бара жатқан сәтінде ұстап қалды. Сағат 10-да жұмысқа шығып баратқан, осы бозлықта 2-3 кісілер жиналып жатыр екен, не болып қалды деп қарасақ, 8-ші этажда бала салбырап тұрған көрінді. Ары қарай мен бар ойым тек баланы құтқару керек болды. Арға ойланбадым, бірден 7-ші этажға көтерілдім. Астыңғы этаждың көршінің есігін қағып, аштыртып, әрі қарай сол кішкентай окошқа арқылы сол баланы құтқаруға тырыстым. Жалғыз емес, жанында досы бар. Белдікпен арқан жоқтығына қарамастан ол жауапты сәтте жанынан табылды. Сәбит терезеден шығып атқанда, біз страховка болдық. Терезе ашылып кетпесін, қатты болмаса, жабылып қалмасын деп аяғынан ұстадық. Сәбит енді өзі шамалы шапшаң болғаннан кейін терезеден шықты, сыйды сорада. Сыйып, ары қарай уже ұстап қызды құтқарып алды. Ары қарай қызды бір астында көршіге тапсырдық та, біз уже өзіміз жұмыспен шығып кетіп қалдық. Баланы аман алып қалған Сәбит Шонтақбаевтың өзі 4 баланың әкесі екен. Бала шағасы мен жары Қызылордада. 14 жыл бойы отбасымен жалдамалы баспанада тұрыпты. Елордаға күнкөріс қамымен келген. Әрине, бейбіт күннің батырының әрекеті ескерусіз қалмады. Төтеншіліктер көрсеткен көзсіз ерлігі үшін төс белгімен марапаттады. Ал демеушілер болса, Қызылордадан баспана әперемізді уәде етті. Тіпті аяғынан ұстаған досының да несесін халқы жұмыла жаппақшы. Білген адамға бір адамның өмірін құтқару, бүкіл адамзаттың өмірін құтқару ментен. Даналиева, Айбын Құсанбеков, қорытынды жаңалықтар.